Кейбір көппалалы аналар заңсыз ереуілге шығып, қоғамдық тәртіпті бұзады. Бірақ аналарға қандай құрмет көрсетілсе, олардың қоғам алдындағы жауапкершілігі де сондай жоғары. Президент Қасым Жомарт Тоқаев митингтерге қатысты осындай пікір білдірді. Сондай-ақ, Қазақстан халқы ассамблеясы кеңесінің кеңейтілген отырысында мемлекет басшысы ел азаматтарын митингтер туралы заң талаптарын сақтауға шақырды. Ал бас прокуратураға заңды түсіндіруді жалғастыру тапсырды. Біз қоғамызда анаға деген құрметті өте жоғары қойымыз керек. Сонымен қатар, аналарда қоғам алдында өз жауапкершілігін терең сезіну керек. Кейбір көп балалы аналарымыз заңсыз ереуілге шығып, айқай-шу көтеріп, қоғамдық тәртіпті бұзуда. Мы приняли очень хороший закон о мирных собраниях. Қазақстанда бейбіт жиындар туралы заң қабылданды. Бұл демократия жолындағы маңызды қадам. Бейбіт жиындарға, демонстрацияларға ешкім кедергі келтірмейді. Заңда бәрі жазылған. Тіпті ресми рұқсат алудың қажеті жоқ. Оларды өткізу үшін хабарлама жеткілікті. Бірақ кейбір азаматтар бұл кішігірім талапты бұзуға болады деп санайды. Мен мұндай әрекеттерге құқықтық баға берілетінін ескертемін.